Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la akibatu lil muttaqin. Ve la gudvene illa galad zalimin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ve ala alihi ve sahbihi ve sellim teslimen kathira. Ve elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Kürmetli cemaat, kürmetli Müslüman bağırlar. Allah subhanahu wa ta'ala bizlerden kulçuluk ibadatlarımızda kabul etsin. Mine Allah'a san şükür sansız maktablar kobulsun. Sanavlı kündir gana kaldı. Sol Ramazan'a jetude Allah Ta'ala barşamızga nasip etsin. Şimdi osu Ramazan'a baylanıstı, osu oraza jayında Kur'an ayetleri men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin kibir hadislerine toksaludu jön görüp oturmuz. Vakit degen sol. Mine keşe gana oraza ıstap bitken sekildik. Mine kep kaldık. Ол да өтіп кетеді. Ол да өтіп кетеді. Сөйтіп келесі 2018-нің тірі болсақ айтып отырамыз. 2017-нің оразасын ұстаған едік қой, мен өтіп кетті. Кеп қалдық, бір күн қалды, екі күн қалды деп отырамыз. Уақыт деген солай. Қал Аллаху Тағала. Я айюхаллазина аману кутиба алейкумус сияму кама кутиба алаллазина мин қабликум лағаллакум таттақун. Бұл аятты барлықтарыңыз білесіздер. İman keltirgendir, senderge oraza farz etildi deydi. Senderden aldıngılarga oraza farz etilgen sekildi deydi. Lağallakum tattaqun, mümkün taqvalıqqa jetersinler deydi. Saqsınarsınlar deydi. Yani negizgi ayattın, orazanın maqsatı osu ayattın sonu. Yani orazanın maqsatı taqvalıqqa jetu. Ütkene adamın jan dünyasın tərbiyeləb nəfsini jöngə salatın mümkündük ay osı Ramazan ayı. Mənə osı ayda biz jan dünyamızdə tərbiyeləb yaxşılab jöngə salıb alıq kerek nəfsini. Jıl 12 ay bas verməy semirgen nəfsini tuqurtıb turub osı orazada yaxşılab jöngə salımız kerek. Sondan Allah Subhanahu wa Taala bizə yüzdəndirib ey iman keltirgəndər sendərge oraza farz etildi deydi. Bul oraza bizge deyingi qaumdardın da şariqatında bolgan. Lağallakum tattaqun taqvalıqqa jetersinler. Yani taqvalıqqa jetu kerek. Orazanın maqsat. Sondan bizdin qur aşığuumuz Qudayğa qajet emes. Osını esten çıxarmayıq. Tañerten turıp kün batqanğa deyin eştenge jemi jürgenimiz ol Qudayğa qajet emes. Ekinşi ayatta Allah Subhanahu Taala aytat: "Şahru Ramazan allazi unzila fihi'l Qur'an hudan lin-nas ve bayinatin minel huda vel furqan." Ramazan ol sonday bir ay, Qur'an tüsken ay. Qur'an üyrenimiz kerek. Adamda qanday Qur'an tüsken ay? Adamlarga tura joldu bayandaytın. Aqiqatpen adildikti bayan etetin Kur'an tüsken ay. Bayinatin minel huda vel furqan, turalıqtı, aqiqatty bayandaydı. Kur'an. Femen şahide minkumu şahra fel yasumhu. Kimde kim Ramazan ayın tuğanın bilgen bolsa, körgen bolsa, ol oraza sustasın deydi. Omen kana mariden au ala safarin. Al endi kimde kim sol Ramazan ayı kelgen kezde aurup nemese saparda bolgan bolsa, fe iddetun min ayyamin ukhar, onda elgi ustay almagan kunderin baska kunderi ötep koysun deydi. Mine bul Allah subhanahu taala'nın bizge Ramazanda farz etkendigi jane Ramazan ayının kanday erekşeligi bar. Kur'an tüsken ay. Sondan katım kılınat. Tecrüt yürünümüz gerek. Tarauk'a kelgenimizge mez bolmağımız gerek. Kur'an tüsken ayda Kur'an'da yürünüp kalımız gerek. 30 gün oraza bir gün bir arıpten jattasan 28 günde 28 arabtın alfabetin jatta balasın. Biz sağattap, əngimege sağattap ne bir jañağı närsege vaqıt tabamız. Derske keluge, Kur'an yürünüge, tecrüt yürünüge vaqıt tappaymız. Mine nefsinin kulu degen sol. Biz nefsige emes, şaytanga emes, bizde jaratkan Kudayga kul boluğumuz gerek. Ol üşin adamga savat gerek. Kanday kulsun sen, Kudaydın tüsürgen kalamın Arapça okuyalmasan. Öz tilinde.
Сонтан үйрену керек. Рамазан сондай қасиетті ай. Адамның жан дүниесін тәрбиелеуге жеңілдік келетін ай. Жан дүниемізді тәрбиелеп, ілімге, зікірге, жақсылыққа, жаман сөз айтпауға, ашуланбауға. Міне оразадан да біз білеміз тамақты аз ішу керектігін. Өлген жоқпыз, бір ай ораза ұстаймыз, ешқайсымыз өлмейміз. Демек сол сияқты басқа уақытта да астың, ауқаттың жаңағы уақытын қысқартып, шамалы ғана ішіп, тіпті мысал сәресіге тұрғанда тамақ ішпеуге тырысамыз, өйткені күні бойы шөлдейміз деген секілді. Одан кейін ауыз ашқаннан кейін тағы көп ішпейміз, қазір тарауық бар деген секілді. Ешқайсымыз өліп қалған жоқпыз, бәлен жыл ораза ұстап жатсақ. Демек сол жүйені басқа уақытта да жүзеге асыру керек. Ораза ұстамасаң да аз тамақ ішу пайғамбарымыздың сүннәті. Қандай диета керек басқа? Жейміз, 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 сосын диета аз деп жүреміз. Сондықтан Рамазан айы ол жалғыз бір аштықты сезіну ғана ай емес, жан дүниені тәрбиелейтін ай. Неге? Өйткені ол жеңіл болады, себебі шайтандар кісендеулі болады ол кезде. Сондықтан сен жаңағы нәпсіңмен ғана күресесің. Ал енді біз қазір оразаға дейін нәпсіміз бір бар шырылдайды. Бишара ішкісі келеді, жегісі келеді, ұйықтағысы келеді, мешітке келгісі келмейді, тәжуид үйренгісі келмейді. Нәпсі сондай. Одан жатып алып ана емей көріп жаңағы Головкин қанат исламның бойын көріп жатса қалайды да, соны қалайды ол. Екіншіден жаңағы шайтан лағнет бар. Сондықтан біз оны күресу қиынға түседі. Ал енді ораза келген кезде сен өзің нәпсіңмен ғана қаласың, жеке өзің. Сол кезде оны жақсылап тұрып жөнге салу керек. Уан Аби Хурайрата радиаллаху анху қала қала Расулуллахи саллаллаху алейхи уассалям. Абу Хурайрадан жеткен хадис имам Муслим мен имам Бухари риуаят етеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям деді: қала Аллаху азза ва джалла, хадис Қудуси, Алла субхана тағала айтты дейді: Күллі амали ибне адам лаху илля сияма фа иннаху ли ва ана аджзи бих дейді. Адам баласының бүкіл амалы өзі үшін. Яғни бұл жерде барлығы біздің өзіміз үшін, бірақ адам өзі үшін атқарады. Ал енді дейді, тек ораза ғана дейді. Ол мен үшін, оның сауабын өзім беремін дейді. Неге? Қараңызда, неге намазды айтпады? Неге қажылықты айтпады? Оразаны айтып атыр. Адамның бүкіл амалы өз үшін. Ораза мен үшін дейді. Үйткені оразаны Алла үшін ғана ұстайды адам. Басқадай жынды біреу болмаса, ол ораза ұстамайды. Үйткені ол оңай емес. Таң атқаннан күн батқанға дейін іштеңе жемей жүру ол оңай емес. Сондықтан Алла субхана тағала, сондықтан ол ораза ұстаған адам, Алла тағала ол амал мен үшін дегені, ол тек Алладан бір нәрсе үміт еткен ғана адам ұстайды. Мысалы, ешкім жоқ үйде. Жатсың, су ішіп алсаң да ешкім көрмейді сені. Бірақ сен ішпейсің. Неге ішпейсің? Міне Құдай үшін деп атқан сол. Ішуіңе болады, Құдай сақтасын. Бірақ сен ішпейсің. Сені ешкім көріп тұрған, бақылап тұрған жоқ. Сені Құдай көріп, Құдай білді, Алла үшін деген нәрсе ғана сен тоқты. Сондықтан оны Алладан бір нәрсе үміт еткен ғана адам ораза ұстайды. Сондықтан бұл мұнафықтарға да ауыр келеді. Ол жынды болмаса жаңа ораза ұстап жүрмейді ол. Ал ол намаз олар үшін келеді, оқи салады. Мұнафықтарға. Былай шыққасын оқымай қоя салады. Ал енді ол жаңағы мұнафық адам таңертең сәре ішіп ап кешке дейін ол ондай істемейді ол. Көрдіңіздер, сондықтан Алла субхана тағала бұл Рамазан ол ерекше ғибадаттың бір түрі. Оның сауабын өзің бердің, сондықтан қара. Сіз ішкін көріп тұрмаса, іштеңе ішпейсіз. Неге? Өйткені Аллаға деген иманыңыз, Аллаға деген сеніміңіз. Сондықтан оның сауабын өзім беремін дейді Алла тағала. Өзім беремін дейді. Ауыл мысал қазір келе жатсаң, қасыңда бір серігің, досың болса, ей жүр шам оқып шығайық десе, дәрет жоқ, не дәрет аласа, алады да кеп тұра салады, қиын емес оған. 5-10 минут. Ал енді оған ертең ораза қаны бекіте салайық десең, ол оңайлықпен бекітпейді. Бұл ораза басқа ғибадат. Ол сенің көзіңше сенімен сәре ішкенмен былай шыққаннан кейін ол ішіп алу да мүмкін. Бірақ оны ішпейді кім? Алладан қорыққан адам. Сондықтан бұның сауабын Алла өзім беремін деп отыр. Ол оны біз білмейміз. Оның біз санына жетпейміз. Оны жәннатқа барған кезде ғана
Biz onu көреміз, "Е, осы екен ғой" деп. "Уассияму жуннатун" дейді. Ораза ол қорған, қорғаушы, сақтаушы. "Фаиза кана яуму саумы ахадикум фала ярфусу". Ораза күніне жеткен болсаңдар, сендердің қайсы біреулерің, яғни ораза кірге кірген болсаң дейді. "Фала ярфус" яғни арсыздық, азғындыққа жол бермей дейді. Жан дүниені тәрбиелеу керек. "Вала ясхаб" және ашуға жол бермеу керек. Қазақ айтады, ашу дұшпан, ақыл дос дейді. Міне оразаның мәнісі де сол. Бос сөз, боғауыз сөз, осы нәрселерге өсек аян, осы нәрселерге жол бермеу керек деп отыр. "Фаин саббаху ахадун ау қаталаху фәлиякул инни саимун". Ал енді қайсы біріңді біреу сөксе, балағаттаса, аусаған орыс жанжал шығарса, сен айт оған, "Мен оразамын" деп. Яғни әлгіге қосылып кетпе дейді. "Әй бауырым, қой, мен оразадағы адаммын. Яғни мен жан дүниемді, нәпсімді тәрбиелеп тұрған адаммын" деген мағынаны білдіреді. Яғни оразаның мақсаты сол, сен жан дүниеңді тәрбиелеп, саған біреу қол көтеріп атса, біреу жаңағы боқтап атса, айт, "Ә, бауырым, қой, шамаң жетіп тұрса да". Мен ораза, яғни оразамын дегеннің мағынасы не? Мен нәпсімді тәрбиелеп жүрген адаммын. Анау айтады, бір адамға айтады ғой, тамақ іш десең, "Мен диетадағы адаммын" дейді. Яғни диетада адаммын деген, яғни мен белгілі түрде уақытым бар, өзім мөлшерім бар деген мағынаны білдіреді. Яғни өзім емделіп жүрмін, өзім бір реттеліп жүрмін деген мағынаны білдіреді. Сол сияқты "мен оразамын" деген сөз емес ол жерде. "Мен оразадағы адаммын", яғни мен жан дүниемді жаман сөзден өзімді тыйып, ашуымды басып, енді-енді мен өзімді тәрбиелеп келе жатқан адаммын, айналайын бауырым, менің осы жолымда бөгет болма деген ұғымды білдіреді. "Мен кешкілік тамақ жемейм, орекима мені қинамаңыз" деген сықылды нәрсе ғой. Нәпсімді тәрбиелеп жүрген адаммын деген сықылды маған. Ал біз айтамын, "Мен оразам". Жоқ, ол ондай сөз ғана емес ол жерде. Сөз ғана емес. Ә, мысалы біреу айтады ғой, "Жүр" десе, "Кешіресіз, кетіп бара жатырмын, асығыс едім" дейді. Ол сол асығыс едім деген сөз ғана емес ол. Шынымен де ол өзі бір бағытқа уақытында жету керек, кездесу бар, басқасы бар, басқасы бар. Сондықтан семен бола алмайды. "Уаллази нафсу мухаммадин биядихи". Менің жаным оның иелігінде болған затқа, яғни Аллаға ант етемін дейді. "Ля хулуфу фәм саими атябу индаллахи мин рихил миск". Ораза ұстаушының аузынан шыққан жағымсыз иіс Алла тағаланың құзырында дүниедегі ең қымбат, мықты деген мисктен де жақсы дейді. Неге? Неге? Айттым ғой, оны бар ғой, Аллаға сенген адам ғана ұстайды негізі оразаны. Жынды біреу ұстамайды оны, және ішпеймін ештеңе деп жаңа. Психологический бір ауруға түскен біреу болмаса жаңағы. Сондықтан кім ұстайды оны? Құдайдан қорқын. Оны ұстағаннан кейін тамақ ішпегендіктен, ана жерден жағымсыз иіс пайда болғандықтан Алла субхана тағала айтып жатыр, "Тіпті оразадағы сенің жағымсыз иісің Құдайдың алдында әтірлі, ең мықты деген әтірлерден де мықты болып саналады". Неге? Жайдан жай емес ол. Өйткені сен ауыр сабырлықты, имандылықты талап ететін ғибадат тұстап атсың да, ешкім көріп тұрмаса да сен жемейсің, ішпейсің, және күннің батқанын күтіп тұрасың. "Ей, кішкене қалды ғой" дей салмайсың да. Яғни ғибадатың толық болсын деген сенде сондай сенім тұр да. Сондықтан сенің аузыңда тіпті сол себепті шыққан жағымсыз иісің де Құдайға ең жақсы нәрсе болып саналады. Көріп тұр Алла пендесін. Ол оразаны сол үшін Алла субхана тағала сауабын өзіне қалдырған. Көріп тұр. Анау қиналады, шүлдейді, басын сулайды, жаңа бит дымқылдап қояды, денесін сулап алады, ыстық. Не оны, не бөгеп тұр оны? Бір стақан суды тартып алған, не бөгеп тұр оны? Аллаға деген махаббат. Алланың әміріне деген бойсұнушылық қана оны ұстап, Алла оны қалай жақсы көрмейді. Аллаға оның аузынан шыққан жағымсыз іс қалай жақсы болмайды. Қалай оның сауабын Алла өзі бермейді. Айтты ғой, намазды қазіргі жерде біреу шығып барса, "Е, бауырым, намазды оқи салады. Е, жүр қажылыққа кетті, барып кел" десе, еріп кете салады.
сондайлар. Өй, садақа берсесе, э, жарат беруге мәдеп бере салат. Зекет бер десең, қанша берің? Осын жол. Э, жарат қайда кетпей жатыр? Мәдеп бере салат. Ал енді сен ораза ұста деш. А, ол. Ол мына кіріп 5 минутта асыр шамды оқысаған намаз емес ол. Мо, алхамдулла, қазір халқымыз исламға, дінге бет бұрып жақсы ғой. Мысалы, кейбір адамдар бинамаз адамдарды көріп, қасыңда келіп қап, жұмаға келіп қасаң, е, түс намаз оқып кет десең, ешқандай қиналмайды, оқып кете салады. Сондықтан ол ораза деген жай нәрсе емес. Оның сауабын біз білмейміз. Тіпті жағымсыз шыққан исіңде Құдайдың алдында ең құрметті істердің нәрселердің бірі болып саналады. Міне, иман деген сол. İman деген сол. Адамдар ойлайды сені. Мен нағып өзің қинап отыр дейді да. Сонда не сіз сүлдемейсіз ба? Су ішкіңіз келетін шығар, я деген сықылды. Сұрақтар көп таңғалып отырады да. А онда бірақ нәрсе оны бөгеп тұрған ешқандай суда емес, тамақ емес, Құдайға деген сенімі ғана оны. Лисаими фархатан. Енді сол ораза ұстаушы адамның екі қуанышы бар. Неге намаз оқушының екі қуанышы бар деген жоқ? Неге қажылық жасаған адамның екі қуанышы бар деген жоқ? Именно нама ораза ұстаушының екі қуанышы бар деді. Яфрахухума ол қуанат иза афтара фариха би фитрихи. Жаңағы ол ауыз ашқан кезде қуанат. Шынымен де сол ғана қара суың саған бал ғой. Қара суда дәм бар. Қазайды қара су дейді ғой жаңа суымыз енді. Ол анау Салафиттер сияқты тікелей түсініп алмаз, қара емес қой су деп жаңа, нақ қара деп отыр деп жаңа. Қара су дейді оны қазақ. Дәм жоқ қазір. Өзімізше жаңа айтамыз, компот бар ма? Квас бар ма? Морж шиш дейсің жаңа. Е, оразада саған ана қара су дегеннің өзі бір сондай бір бал боп қалады ғой, керемет. Қуанасың. Анау енді бір кісі бірінші ораза ұстаған ғой енді. Сүйтіп жаңағы ауыз ашарға келгенде қуаныш енді анау бір күні бойы өзімді ұстап кеп сол кезде анау жаңағы бір қолында манты дейді бір қолында жаңа конфет жеп отырды ұмытып кеткен ғой ұмытып кеткен да қуаныш қой ол бәрі күліп жіберген кезде барып есіне түскен не жеп отыр көрдің ба ол сондай жаңағы ана бір қозыларды қамақ қоясың ғой енелерін өріске жіберіп анау ашып қалған кезде жүгіреді біз де солай түгел жауып тұрамыз да анау енесіне жіберген төл секілді анау аллаху акбар деген кезде жүгіреміз ана дастарханға қуаныш мүмкін оны біреу сезбейтін шығар оны ораза ұстаған адам ғана біледі ол қуанышты екіншісі дейді уа иза лақия раббаху фариха би саум құдайына жолыққан кезде жәннатқа кірген ораза ұстағандық үшін қуанады мә ұстағаным қандай жақсы болған ұстағаным қандай жақсы болған деген сықылды оразасына қуанады бұл ескі қуаныш беріп отыр жайдан жай емес ол ал енді екінші бір хадисте келеді бұл муттафақун али бір риуаятта келеді дейді офи риуаятин лаху ятруку тағамаху ва шарабуху ва шахватаху мин әжли әсиему ли ва ана әжзи бих ал енді екінші бір риуаятта келеді ол дейді тамағын тастайды сусынын тастайды шахуатын тастайды мен үшін дейді алла тағала сондықтан ораза мен үшін оның жазасын мен беремін уал хасанату би ашра амсалиха әр бір жақсылық 10 есеге артады дейді ал енді имам муслимде келеді жеке өзінде бір риуаят офи риуаятин ли муслимин куллу амали ибни адам юдаф адамның әрбір амалы жақсы ол еселенеді ораза намаз зекет берген садақаң еселенеді уал хасанату би ашра амсалиха бір жақсылық 10 есеге артады иля 700 дифин 10 еседен 700 есеге дейін артады قال الله تعالى الله تعالى айтты хадис кудуси иллә саум ораза ғана дейді олай емес фа иннаху ли уана аджзаби яғни ораза мен үшін оның сауабын мен беремін 10 есе бірден 10 есе 10-нан 700 есе деген оразада жоқ оның санын процентін ешкім білмейді алла ғана жазасын береді өлшенбейді ол ядау шахуаты ол өзінің шахуатын басады тамаққа деген дүниеге деген
وطعامه من اجلي من شن ول тамагынын калат сусунан калат лисайми фархатан ораза ставшынын эки куанышы бар фархатын инда фитри ауз ашканда ва фархатын инда ликай роббихи демек ораза стаган адам раббысына жолугат раббысына жолуккан кезде стаганым кандай жаксы болгон деген куаныш болот ولا خلوف فيه أتيوا عند الله من ريح المسك عليك ورز استوشن أوزن داغ شقان جاغم سزيس الله تعالى عالدندا مسك أتولدندا جاكس بوب كورنيت يتكون أيتمو بل ورزا ديجين ويتي سونداي قيبادا أيتمو بل أدم د إيمان غنا توسات قطاي غا ديجين محبات غنا إشبس كان أدم ون استميت ول جناغ إشبس كان وقت يتكزل ميجات كان أدم من يرميجي مس ورزا Ана шыпсып атқан адам деп құр жатқанша жүрсе мен мешітке барып келсе дәнеңін кетпейді ғой десең еріп келеді. Ал енді сен сол адамға айтып көрші, 30 күн ораза ұсташ менмен. Жоқ, ол еріккеннің ермек емес. Сондықтан Алла субхана тағала оны өзім беремін деп отыр. Ва анху анна расулаллахи саллаллаху алейхи ва саллям қала Абу Хурайрадан жетеді. Мен анфақа заужайни фи сабилиллах нудия мин абуабил джанна. Kim iki narsiyeni Allah yolunda zaujayni deyip jat endi onu kaz tüsündüret. Allah yolunda kimde kim nafaka yetse deyip ol cennettin qalagan esiginden şaqırlat deyip. Kimde kim Allah yolunda nafaka mal sarıp etse nafaka jumsasa ol cennettin kez gelgen esiginden şaqırlat deyip. Endi zaujayni degenge tüsündürme beret. Fi ba'du turuqul hadis hadisin kibir yollarında kelet ve ma zaujan yani zaujan degen ne degen kezde aytat qala farasan au ijlan au bagiran iki at nemese iki sıyır nemese iki tüyü degen ugumdu bildet sondan kimde kim Allah yolunda iki mal iki bas mal jumsasa deyip ол жәннәттің қалаған есігінен шақырылады дейді. Енді бұны кейбір ғам ояқтан мен әнәку ян якуна хазал хадис фи жамиғил ахма ағмал бир. Енді бұл жерде заужан деген, заужайни деген екі түрлі кез келген жақсылыққа қым. Мысалы, екі ат Алла жолында жұмсасаң, екі сиыр жұмсасаң, екі жаңағы қой жұмсасаң, екі жаңағы түйе берсең, бар кіре береді. Екі мешіт салсаң, екі медресе салсаң, екі көлік берсең, бәрі кіре береді. Мен салатын екі ракат намаз дейді. Ау сиям ям екі күнгі ораза дейді, ол да кіре береді. Барлық кіре береді дейді. Жұп құп берсең дейді. Я Абдалла, ей Абдалла, хаза хайрун. Бұл жақсылық деп айтты. Фаман кана мин ахли салати дуғия мин бабы сала. Ал енді кімде кім намаз иелерінен болған болса намаз оқушылардан, ол намаз есігінен шақырылады. Ва ман кана мин ахли джихад дуғия мин бабыл джихад. Кімде кім Алла жолында жорықта болған болса, ол сол жорық есігінен шақырылады. وَمَنْ كَانَ مِنْ أَهْلِ الصِّيَامِ دُغْيَ مَنْ مِنْ بَابِ الرَّيَّانِ Ал енді кімде кім ораза ұстаушылардан болса, ол райян есігінен шақырылады дейді. وَمَنْ كَانَ مِنْ أَهْلِ الصَّدَقَةِ دُغْيَ مِنْ بَابِ الصَّدَقَةِ Ал енді кімде кім садақа берушілерден болса, ол садақа есігінен шақырылады дейді. Алланың бұл рақымы, мейірімі, әрбір адамның қолынан келетін ісі бар. Осы істердің біреуінен біз қалып қоймауымыз керек. Қала Абу Бакр радиаллаху анху. Абу Бакр радиаллаху анху айтады. Би аби анта ва умми я Расулаллах. Әкем, анам сенің жолында құрбан болсын. Ва Алланың елшісі. Ма аля мен дуғия мин тилка абуаб мин дарурати. Яғни айтады. Би дейді. Әлгі есіктердің бірінен шақырылуы белгілі ғой дейді. Фәхәл юдға ақадым мен тілкәл әбуәбі күлліға. Жәрет, ораза-ораза есігінен, намаз-намаз оқыған есікке, садақа-садақа есікке шақырлат дейді. Ол түсікті дейді. Ал енді осы бүкіл есіктен шақырлатын барма дейді. Фәқал әнағым. Сол кезде пайғамбарымыз дейді, я деп айт дейді. Бір адамдар болады дейді, бүкіл есігінен шақырлат дейді жәннәт. وارجو ان تكون منهم سوندا жаңағы
Абу Бакр радиаллаху анху айтты дейді, мен солардың бірімнен бірі болғым келеді деп айтты дейді. Бүкіл есіктен шақырылады. Ва ан Сахил ибн Сағид радиаллаху анху анин Набии саллаллаху алейхи ва саллям қала: "Инна фил дженнати бабан юқалу раху Райян", дженнетте бір есік бар, оны Райян есігі деп атайды. "Ядхулу минху ас-саимун яумал қиямати", қиямет күнде тек ораза ұстаушылар ғана кіреді одан. "Ла ядхулу минху ахадун гайруху", басқа ешкім кірмейді. Юқалу, оларға айтылады дейді, "Айна саимун", ораза ұстаушылар қайда деп айтылады дейді. "Фаякумуна", сол кезде әлгі ораза ұстаушылар тұрады дейді бәрі. "Ла ядхулу минху ахадун гайрухум", әлгі ораза ұстағандардан басқа ешкім оған кіре алмайды дейді. "Фаиза дахалу уғлиқа фалам ядхул минху ахадун", ораза ұстаушылар кіріп болған кезде әлгі есік жабылады Райян, одан кейін ешкім кірмейді дейді. Муттафақун алей, Бухари Муслимде келген хадис. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أبي سعيد الخدري دان كيلغن حديثه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبرمز صلى الله عليه وسلم айтат ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله қандай да бір пенде Алла жолында бір күн ораза ұстаса дейді илля абада Аллах илля бағада Аллаху бизалика аль-яуми وجهه عن النار 70 خريفان дейді. Кімде кім Алла үшін дейді бір күн ораза ұстаса дейді, Алла субхана тағала ол адамның дейді 70 жылға немесе жаңа 70 сабғина харифан дейді жаңа 70 жылға жүзін жаһаннамнан аулақ етеді дейді. Бір күні, бір күніне ғана. Субханалла. Біз осының бәрін білуіміз керек. Муттафақун ғалей, Бухари Муслимде келген хадис. Мәмин аббин ясуму яуман фи сабил, кімде кім Алла жолында 30 емес бір күн ораза ұстаса, илля баадаллаху бизалика, сол күні үшін Алла тағала оны алыстатады дейді, жүзін дейді 70 жылға дейді жаңағы, немесе қашықтыққа. Яғни 70 жыл жүретін ара қашықтық дейді. Қаңыздар, бір күн ораза ұстаған үшін 70 жылғы ара қашықтықты жүретін уақыт. Енді ол 70 жыл ойлайма, әлемді неше рет айналып шығасың. Сондай алшақтықты алыстатады дейді. Уаған Әби Хурайрата радиаллаху анху анин Набии саллаллаху алейхи ва саллям қала дейді: "Мән сама рамадана иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин зәмбихи". Муттафақун алейх, Бухари Муслимде келген хадис. Кімде кім ораза ұстаса, о иманмен осы жоғарыда айтылған сауаптарын барлығын үміт етіп ұстаса дейді, Алла тағала оның өткен күнәларының барлығын кешеді. Кіші күнәлар, үлкен күнәға міндетті түрде тәуба керек деп біз айтқан болатынбыз. Уанху, яғни Абу Сағид Абу Хурайрадан келеді: "Радиаллаху анху анху анна Расулаллахи саллаллаху алейхи вассалям қала", пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям айтады: "Иза жаа рамадану футихат абуабул жанна ва гулликат абуабун нар", егер рамазан келсе жәннаттың есіктері ашылып тозақтың есіктері құлыпталады дейді. "Суффидатит шаятин", яғни шайтандар кісенделет дейді. Жеңілдеп қаламыз. Мүмкіндік жан дүниені тәрбиелеуге оразада шайтаннан көре алмайсыз, кешіресіз. Ол нәпсің, құлқың сенің. Арсыздыққа барсаң рамазанда, ол шайтаннан емес, ол өзіңнің нәпсіңнен. Енді қараңыздар, осы рамазанда қандай амалдар атқарылады. Уаған ибн Аббасин радиаллаху анхума, әкесі Аббасқа және Абдулла екеуіне радиаллаху анхума, Алла разы болсын, қала: "Кана Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям аджвадан нас ва кана аджваду ма якуну фир рамадан хина йалқаху Джибрил", пайғамбарымыз адамдардың ішінде іждағаты көп адам дейді. Пайғамбардай әрекет етуші адам жоқ дейді. Бірақ пайғамбарымыз дейді, рамазан келгенде басқа күндерге қарағанда қатты әрекет етеді дейді. Тіпті Джибрилмен: "Ва кана йалқаху Джибрилу фи кулли лайлатин мин рамадан юдарисуху аль-Қуръан
فرسولullah صلى الله عليه وسلم حين يلقاه جبريل أجود بالخير من الريح المرسلة. Әлінде пайғы Жибрил алейхиссалам пайғамбарымызға Құрандық тилауат ететін. Яғни үйретін, басынан аяқ оқитын. Әлінде пайғамбарымыз Жибрилді жолықтырғанда дейді, желді еститін дейді жаңағы жақсылыққа. Яғни Құранға Абу Ханифа рахимахулла айтады, тәпсіршілер келтіреді. Мына уақыттың уақытқа байланысты. Тәпсір ғалымдарының арасында екі көз қарас бар. Мына уақыттың берекетіне байланысты. Шынымен ғалымдар айтқан екен, шынымен уақыт қысқарт деген бұрынғыдай емес деген. Өйткені ол ғалымдар Абу Ханифаның сөзін келтіреді екен. Бұрын біздер күндіз бір қатым, кешке бір қатым ететін Рамазанда күндіз бір қатым Құранды, кешке бір қатым жасайтын едік деген Абу Ханифаның сөзі бар екен. Осыдан дейді, олардың жаңағы ол кезде күннің ұзақ болғандығын айтады дейді. Уақыттың. Ал енді осы сөзден алады, ал кейбір ғалымдар шынымен де уақыт қысқарды дейді, тез өтеді дейді, қысқарған тез өтеді дейді. Өйткені Абу Ханифаның жаңағы сөзі соны мезгереді. Ал екінші бар ғалымдар айтады, сол пайғамбардың кезінде, Абу Ханифаның кезіндегі сол уақыт просто берекет кетеді дейді. Өзі адам құлшылыққа отырған кезде оған берекет кіреді. Бір сағат тарауих намазы бір сондай бір ұзақ боп көрінеді ғой. А сен бір сағат WhatsApp бір минут қана боп көрінеді. Қазір мысалы WhatsApp-а, Facebook-қа кіріп, қазір мен бір 15 бір жарты сағат күте тұрыңыз десе, бетіп қараған кезде уақыттың бір сағатын өтіп кетеді. А бір сағат Құран қотыш, бір сағатта сен таусалмай кетесің бір сағатты. Сондықтан көрдіңіз бе, бұрынғы кезде ғұламалар, бұрынғы кезде мұсылмандар ғибадатта болғандықтан уақыттар көп болған олардың. А біз жаңағы шайымыздың өзіне сағаттап кетіп қалады. Ойбай дейсің жаңағы. А сол мысал Құран оқысаң бір сағат қазір Құран оқи қойшы мысалы кейде шам намазына барып құптан оқып кетейін десең құптанға жете алмай кетесің ғой. Азан айтып қояды. Кейбір мешіт 10 минуттан кейін, кейбір 15 минуттан кейін қамат түседі. Анау бір саған ба ғой, қиямет қой. Қарай бересің анау әлі 10 кеткен, 15 кеткенде қамат түсіреді. Отырасың 12 жаңағы 00-де азан айтып қояды. Көрдіңіздер ме, ғибадатқа Алла береке қойған. Біз қашан өміріміз ғибадатқа айналады, құлшылыққа, сол кезде өмірге береке кіреді. Бәрі сол сахабалардың кезіндегідей болады. Яғни уақыт. Міне пайғамбарымыздың өзі Абдулла ибн Аббас айтады, өзі әрекет көп жасайтын адам еді дейді. Бірақ Рамазан келгенде сондай әрекетшіл болып кетеді дейді. Тіпті Жибрилге жолығарда желді еседі дейді. Құйындай болады деген сөз ғой, құйындай біздің тілмен. Жан тұру керек. Анау біреуге жағуда лыпылдамау керек. Ғибадатқа лыпылдап тұруың керексің де жаңа. Біреудің көңілінен шығам деп болады ондайлар жаңа. Уан Айшата радиаллаху анха қалат. Айша анамыздан жеткен хадис радиаллаху анха. Кана Расулуллах саллаллаху алейхи ва салам иза дахала аль-ашру ахья аль-лейла ва айқаза ахлиху ва шадда аль-зара дит. Муттафақун алейх. Бұл енді Айша анамыздан жеткен хадис. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам Рамазан кірсе дейді, захалал ашыр. Ахиял түнді ғибадат өткізетін, түнді тірілтетін еді дейді пайғамбарымыз. Рамазан кірсе пайғамбарымыз түнді тірілтіп, уай қаза ахлау, және өзі ғана емес, отбасын оятатын болған, аналарымыздың бәрін оятатын тұрындар деген. Тахаджудке, қиямуллайл. Уа шаддал мизара, яғни қатты ышқырланатын еді дейді, яғни бүтіндей қатынасты тоқтататын болған. Жаңағы ұшқырын белдігін тарту деген сөз, яғни қатынастан тосылу деген сөз. А біреулер бола ма деп шыдасай, болады әрине, болмайды емес. Субханалла, оразадан кейін де уақыт бар ғой. Біреу айтпайды, тарауықтан кейін үлгермейім, сәресі кеп қалады деп. Енді шыдасай 30 күн ғой. Қайта оқып қалсай, тахаджуд оқып қал. Сөйтсем, тарауыққа келмей қоясың, мен тарауыққа келіп тұрсай десем, ұстаз тарауықтан кейін үлгермей қаламын дейді. Сөйтсем ішер тарауық жіберіп қойсың, енді шариғатымызда рұқсат қой, бірақ енді. Сондықтан енді аз ғана пайғамбардың, Айша анамыз айтады, пайғамбарымыз толық тыйылатын еді дейді. Толық деп айтпаймыз, енді тыйылатын еді дейді. Өзі 30 күн ғой, бір жыл деп атқан жоқ. Оны өзі шайтан
Өзі нәпсі деген нәрсе бар ғой, бір теріс жүрек, теріс. Әл аммарату бису бар ғой, анау нәпсі жамандыққа теріс жүрек. Анау дәріс басталып жатса, біреулер жаңа бір спортсмен болып кетеді. Гир көтергіш жаңағы. Жимға барғыш болып кетеді сондай. Керісінше, мысалы, ертең Рамазан бір шүкірін кірген кезде саған ойлар келе бастайды. Тарауықтан кейін бір жаңағы кішкене жаттығу жасап тұр. Сен ол жерде Рамазаннан кейін жаса сен. Адам уақытын соған ыңғайлауымыз керек. Сондықтан биыл міне Аллаға шүкір көрген адамдар көріп қалып жатыр. Мынау шілде айына жазғайларға келіп тұр. Жазғайларда білесіздер, түн қысқа. Сондықтан да былайша айтқан кезде 30 күн қадыр түнін күтуге болады. 30 күн. Сондықтан былайша айтқан кезде қадыр күнін өткізіп алған адам кемде кем болу керек. Сонда 99% адам қадыр түніне жету 83 жылғы ғибадаттың қайе болудың 99% мүмкіндік бар бізде қазір. Ал енді қысқа өткеннен кейін ол енді бір 10% 15% адамға ғана мүмкіндік туады. Өйткені ол жерде жаңағы кешкі сағат 8-де тарауықты оқып тастайсың, бітті. Ертеңгі сағат 8-ге дейін сәресіге дейін 12 сағат болады. Солай? А сен қазір не істейсің? Тарауығыңды оқисың, ана біреулер бірдеңені ойлап жүрсе, ол жаңа қадір түнін ойлау керек та. Ғибадатпен, Құранмен тез-тез. Сондықтан осы фурсат дейді. 30 жылда бір келе ме? Содан айырылып қалмайық. Ең болмаса осы жазғы уақыттарды өтіп атқан оразаларда қадір түнін күтіп қалайық. Қысқыларға келген кезде ол жасымыз да ұлғаяды, денсаулығымыз да ортаяды. Қазір 40-қа таяп қан болсақ, январь, декабрь келген кезде бір 50-60-тан тірі болсаң үйту. Январьға келгенше қазір орекен бір 60-қа келген ақсақал болады. Орекен. Ал енді мен жеті 60-та 50-де отырғандай айтпай қойған. Дұға қылып отырамыз иншалла. Тірі болсын енді, мысал ғой енді. Ауыңыз ол оңай емес. Есет ағамыз нешеде қазір? Міне, 65-ке келеді енді бір 3 жылды, жаңағы 15 жылды есептесең, 70 деп отырады бұл кісі. Ал жеткісін иншалла. Періштелер әмин десе болды ғой, кетті ғой. Е, сол кезде ұстаз айтып еді, марқұм дейсіз бе кім деді, Аллаһу ағлам. Адам біз білмейміз, біз білмейміз. Біз пендеміз ғой, өлгіміз келмейді. Бірақ өлетініміз хақ. Оны бізден ешкім сұрамайды. Мойындайсың ба, мойындамайсың ба, міндеттемесің сен оған. Бізге міндетті нәрсе Құдайды тану. Өлем ба, өлмейм ба, ол біздің ойлайтын нәрсе емес. Сен өлесің. Бірақ қай күн өлетінді Құдай біледі. Ол кешікпейді де алдың келмейді. Сондықтан бұл айттым ғой, фурсат ұйықтамап болды. Кешкі жұмыс сағат 6-да біте ме? Одан кішкен сол уақыттарда кішкен ұйықтап ал. Что кешке жақсы болды ғой. Жаңағы тың болып тұру үшін, Құранға, қатымға шаршамай. Мен осы Рамазанға байланысты иншалла міне санаулы ғана күн қалды ғой, сағаттар қалды. Алла Тағала баршамызды жеткізсін. Оның сауабын біз білмейміз. Қазір бізге бір жай өтіп жатқан сияқты. Иншалла біз ол қуанатын күніміз бар. Ол Құдаймен жолыққанда. Ол пайғамбардың хадисі хақ. Ома янти ханил хава. Пайғамбарымыз жалған нәрсені айтпайды дейді. Біз уақи еткен нәрсені айтады дейді. Сондықтан бұл да Алланың уақи. Сондықтан иншалла міне баршамыз аман есен Рамазанға жетейік. Иншалла сіздермен біз Рамазанда Алла нәсіп етсе көрісерміз, көріспей жатсақ. Анжаққа кетеді деп ойлап қалмаңыздар. Енді ең болмаса бір ай барып, Қарағандыға барып, бір ай барып енді қақымды беріп қайтайын деп жатырмын иншалла. Алла Тағала разы болсын иншалла. Ертең қиямет күні жамағат сіз қаскелеңнен шықпай қойдың десе Қарағандының жамағаты. Онда енді кішкене жеңілдік керек те өзіңізге де. Және ағайын туыспен, иншалла Алла қуат берсін. Оразадан, тарауықтан, қатымнан қалмаңыздар. 30 күн асықпай өтеді. Ол нығмет. Сіз оқымасаңыз да, ана Құранды тыңдау, ол ғибадат, нығмет. Біз білмейміз оны. Сіздер ойламаңыздар, мен түсініп атқан жоқпын. Жоқ, ол сен Құдайдың кәләмін естіп атсың. Оның өзі үлкен ғибадат. الله تعالى وجرك تشو سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا الله أكبر اللهم بلغنا رمضان